Еліміздің төтенше жағдай қызметі қажетті техниканың тек 63%-мен ғана қамтылған. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінде комитет төрағасы Владимир Беккер мәлімдеді. Айтуынша, қазір жазғы маусымға дайындық жүріп жатыр. Шілде тамыз айларында болатын өрттердің алдын алу үшін халық арасында түсіндіру жұмыстары басталып кеткен. Ресми статистика бойынша жыл сайын республика көлемінде шамамен 180 мың гектар жер отқа оранады. Олардың 80%-ы орманды алқап. Ал осы мерзімде ел ішінде 500-ден астам адам судан ажал табады. Осыған байланысты демалыс орындарына қажетті қауіпсіздік шараларын сақтау жөнінде қатаң ескертіліп жатыр. Основными причинами гибели. Қайғылы жағдайлар көбіне дұрыс жабдықталмаған су қоймаларында болып жатады. Сондай-ақ, ашы суға өз адамдар көбіне өз күшін дұрыс бағамдамай, мас күйінде суға кетіп қалатын жайттар да болып тұрады. Сондықтан халықты қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырамын.